Бүгін Марико Тоқтарбек қызын сағынышпен еске аламыз. Марико 1978 жылы желтоқсан айының 5-інде Алматы облысы Нарынқол ауданы Сарбастау ауылында Жанботаев Тоқтарбек пен Жаңылдың отбасында 3-ші бала болып дүниеге келді. Жаңа Текес орта мектебін 1995 жылы бітіріп, Алматы қыздар педагогикалық университетінің ағылшын тілі мұғалімі мамандығын алып шықты. Еңбек жолын Қарасаз ауылындағы Мұқағали Мақатаев атындағы мектеп гимназиясында ағылшын тілі мұғалімімен бастады. Отбасын құрғаннан кейін Алматы қаласы нөмірі 19 арнаулы тіл гимназиясында мұғалімдік қызметін жалғады. жылдың қыркүйек айының 24-інде 39 жасқа қараған шағында өмірден озды. Артында 3 баласы қалды. Орнында бар оңалар деп көңілімізге балаларыңды ғана медет тұтамыз. Өзінің қысқа ғана өмірінде адамгершілігімен, жанға жайлы мінезімен, жанашыр бауырмалдылығымен, досқа деген адалдығымен, адал жар, аяулы ана ретінде мәңгі есіміздесің. Жатқан жерің жайлы болсын бауырым. Марикоға арнау. Марико, Марикошым, бауырым-ау, артыңда қалды жылап қауымың-ау. Өмірмен қош айтысып сен кеткелі, шағылды тағдырымның тауымын-ау. Айналды өткен күннің бәр аңызға, ол шақты іздеп қайта табамыз ба? Асқар тау әкемізде ерте кетті, естелік болып қалды анамызда. Сенбеймін, түсім шығар бұның бәрі, ешбір жан түсінген жоқ мұңымды әлі. Қалайша менің жақын жандарымның соншалық қысқа болды ғұмырлары. Болама өмірімді өмірдеуге, қайтемін ет жүрегім сөгілгенде. Жаныма тағат таппай жылап алам, кәусардың кәусар жасы төгілгенде. Сағынып сұңқарың жүр, заңғарың жүр, кетті ғой орындалмай арманың бір. Солардың көздерінен көрем ылғи, 5 күндік жалғаныңда жалғаным бұл. Ештеңе түсінбестен санат қалды, еске алып бірге өскен сағаттарды. Тәңірдің жазуына амал бар ма? Тұрсақ та ұзақ өмір қалап мәңгі. Біз қалдық 5 бауырың артыңдағы, өксік жастығылады алқым ғалі. Амал жоқ, жанымызға қатты батты, тағдырың таразыға тартылғаны. Таусылар өмір дейтін жол ақырын, білсек те алдан дауыл соғатынын. Қуа жал түсіндіріп кетті бізге, бауырдың қандай ыстық болатынын. Жеткізу мүмкін емес сөзімменен, кезі жоқ ет жүрегім езілмеген. Марикош, жатқан жерің жайлы болсын, біргеміз мәңгі бақи өзіңменен.